крутой бонус от нашего партнера OneX. Ну а мы уже подошли к нашему главному бою. Ребят, это, наверное, один из самых хайповых людей, который сегодня выйдет в октагон. Ребят, весь ТикТок после его боя просто был заполнен. В этот день были бои UFC и дрался Ислам Махачев, когда выходил его выпуск. И все внизу в комментариях писали, что они ждали этот бой больше. Я не знаю, честно, но этот бой реально собрал огромное количество просмотров, да? И многие люди действительно смотрели параллельно бой Дарабоза и бой Ислама Махачева с Оливерой. Ты говоришь про то вирусное видео, где их Вирусное сравнивают? видео, где показывают Оливеру, а затем показывают Дарабоза Даньяра. Поэтому, ребята, я думаю, вы все сами видели на пресс-конференции, как ребята просто на словах даже, да, начинали конфликт. Затем мы дали ребятам перчатки, так как мы хотим, чтобы все решалось культурным, правильным способом. И это не помогло, да, перчатках. Да, это не помогло. Ребята хотят выйти в октагон, поэтому не буду вас томить. Ребята, обязательно подпишитесь на канал перед этим боем, ставьте лайки, пишите в комментариях, за кого вы будете болеть в этом главном бою. Ну а первый в октагон приглашаю бойца Утелов Алпамыс. Ассалаумалейкум, достар. Менің атым Алпамыс болады. Сендер мені Алпамыс окей деп танисыңдар. Мені көбінесе ТикТокта таниды. Осы ТикТок желісінде әзіл түсіріп, халық арасында кішкене танымалдылығым бар. Шымкенттің Шардара деген жерінен. Егер шардаралықтар болса, комментарийге жазып кетіңдер. Сол жерден болған, кішкентай кезімде ата-анамыз осы жаққа Алматы қаласына жұмыстармен байланысты көшіп кеткен. Содан бері осы Алматыда тұрамыз. Спорт жақтан шын айтамын, ешқандай хабарым жоқ, вообще жоқ десем де болады. Ну, енді бұл жерге рукфайтингке келдім, енді қызығып, оның үстіне бұндай не дедім, мен қатты көрем да, россиялықтарды одан кейін Қазақстанға қашан келеді екен деп, оның үстіне Данияр как раз жақсы болды, маған бір повод ретінде соған вызов тастап, елдердің қалауымен ғой, егер елдер қалап жатса, комментарийде сұрап жатса, соған байланысты осылай келіп қалдық. Конфликт болғанда мен негізі оған вызов тастаған мен болғам. Данияр өзі былай бастады негізі басында. Осылай блогерлер болса шығамын, анау-мынау деді. Кейін мен ойладым, наверное, енді весі үлкен, наверное, өз сияқты біреулерге тастайтын шығар десем, самполға, жаңа весі аздарға тастаған екен, мен де көрейінші өзім тастап бердім, вызов тастадым. Одан кейін адамдар деген оның эфиріне жаза бастады. Алпамыс бар. Сөйтіп Данияр деген эфирінде қабылдамайды мен эфирге. Бірақ сырттай Алпамысты бір удармен құлатам, Алпамысты жылатам, бірақ шапалақ болды, құлайды, ол керек емес деген екен. Уже эфирге кіріп, ары қарай зорға дегенде, әрең дегенде кіріп, оны көндіріп, сөйтіп ары қарай уже дамып кетті. Давай хабарласа, организация против болмаса шығам деп. Сөйтіп организацияға хабарластық. Организация ұйымдастырып беремін деді, сол. Пресс-конференция жайлы енді мен білдім негізі. Пресс-конференцияда кімнің Даниярдың жаңа осыдан алдыңғы жаңа басқа организацияда сен ұрып қалдың артынан, үйтіп қалдың қатын сияқты деген. Мен соған негізі рассчитывать еттім, негізі Данияр сондай нәрселерді көтереді. Бірақ егер по факту келетін болсақ, Данияр ол жерде бір менің сұрақтарыма жауап берген жоқ жаңа. Неге сен мысалға самполға тастайсың, неге сен мысалы мені қанша рет замечать еттің, бірақ маған вообще бір отзыв қалдырмайсың. Хотя бы шығам десең шығам де, бейбіт шықпайын десең шықпайын деген. Жоқ, өзінікін қуалап кете берді. Енді соңында көрдіңдер ғой, даже неге дейін барды ғой жаңа, 1 минутқа дейін. Өйткені уже организацияда түсінген шығар, мүмкін емес, мынаны тыңдамайды. Сол мысалға не видео түсірем, например, мен неше түрлі видеолар түсірем, бірақ эфирде мен кәдімгідей отырамын. Мен мүмкін неше түрлі образға кіруім мүмкін, бірақ эфирде Данияр деген видеода да сол Данияр болып отырады, эфирде де отырады. Кейін мен ойладым, өмірде қазір кездессек, сен маған нағып бүйтіп айттың деп неше түрлі атысатын шығар десем, жоқ, өмірде бетіп қалған, даже ана көрді, видеоны тарқап кетем, қасына барып
мысалы конференцияда неше түрлі артық сөздерді айтты. Ал артық сөз айтып жатсың десем, кәдімгідей басылып қалғанда бүйтіп, жоқ, артық кеттім, анау мынау. Сырттай қарасаң, просто адам деген эфирде қалай, өмірде де сондай болу керек та, ол сәйкес келмейді екен вообще. Мен онда 200-лікті жек көремін негізі. 200 адам екен сондай жер. План енді мен ойлап отырмын, бірінші, екінші раундта ол шаршайтын шығар деп ше. Соның шаршауына байланысты біз ары қарай үшінші раундта добивать етіп сондай деп отырмын. Рух файтингтің подписчиктері, бойды көріңіздер, бұндай бойды сіздер көрмегенсіздер, оның үстіне қаншама көріп жатсыздар, неше түрлі әңгіме кетіп жатыр, сондықтан да қызықты бой болады деген ойдамын. Рух файтинг тек қана алға дами бер. Қазақстанда ең үлкен организациялардың бірі. Рух файтинг тек алға. Встречайте его соперника. Данияр Мырзаханов по прозвищу Дарабос. Мен Дерзкий, Дарабоз, Легенда, Одинокий Тигр, Одинокий Пантера, Одинокий Волк, Датсин, Айфонс, Легенда, Торпеда, Жакенсе. Ойдан кейін кәдімгідей өмірім өзгерді. Сол елдің бәрі көшеде таниды, суретке түсейік дейді, жақсы төбелесіңіз, молодец, мапоқ тұрдыңыз, керемет деп бәрі танып жатыр, жақсы төбелесіңіз. Одан да мықты бойлар көргіміз келеді деп отыр. Вот сол Алпамыс деген жігіт, Алпамыс бауырым, ол өзі тастады, бес рет маған звондап. Мен айттым, қой дедім, сен салмағың кішкентай, 78-80 килограмм, азыр болса дедім, қоя сал, мен салмағым сенен дәу 105 килограмм дедім. Қой дедім, қоймады бауырым, енді амалсыздан шығуға тура келеді. Айтқан сөзі ұқпады енді бауырым. Енді айттым, онда өзім біл дедім. Менің еще мазақ қылып, жаңағыдай Дарабоз, паровозына говно навоз, мен сені саған көрсетемін, бүйтемін деп. Айттым, давай онда көрсетейін, бауырым, онда шығайық деп айттым. Пресс-конференция туралы жақсы өтті, пресс-конференция. Ол енді жаңа Алпамыс бауырым білемін, енді оның шамасында білемін, қалай ететінін. И өзімде оны женем деп оны айта аламын. Алпамыс спокойно. Алпамыс туралы блогер деп есептеймін енді, спорт деп енді басқаларға спортшыларды көрінеді, маған енді блогер ретінде қабылдаймын оны. Бірақ енді жақсылап дайындалса көреміз, бірақ енді өзім женем деп ойлаймын оны, спокойно. Сол жақсы дайындықтан бәрі четко өтіп жатыр, кәдімгідей лапада жұмыс істеп жатырмын, залда жүремін, качкада. И сосын кейін жаңа спарринг жасап дайындалып жатырмын бойға, өте жақсы дайындалып жатырмын. Жүгіремін, жаңа дорожкада бірінші қалып нокдаун алады деп өзім ойлаймын. Сосын қалғанда нокдаун алады, сосын қалған неде очкомен жеңемін деп ойлаймын. Бірақ нокаутқа жіберуге тырысамын қолдан келгенше. Алпамыспен шығамын, мапоқпен одан кейін барып тағы бір боецтермен шығамын, мапоқпен шығамын, оны сөйтіп шыға беремін ғой, блогер. Одан кейін барып шетелдің нелерімен шығамын, Россия, Американ блогерлармен шығамын, болашақта ойым бар сондай. Соған дайындалып жатырмын. Мапоқпен реваншта ол енді ойлап отырмын, енді жаңам нормальный болады, бірақ сонда енді екеуміз де жақсы төбелесеміз, бірақ не очкомен жерем, не нокдаун берем, не нокаут берем деген ойдамын. Бірақ женетім ол айдан анық. Рух файтинг подписчиктеріне жалын сәлем. Дерзкий, Дарабоз, Легенда, Черный Тигр, Черный Пантера, Одинокий Волк, Одинокий Лев, Қара Пілден, Датсин, Босс, Айфонс, Торпеда, Данияр Дерзкийдан жалынды сәлем. Рух файтингтің подписчиктеріне тек қана алға дами берсін рух файтинг. Тек қана алға деймін. Мен Данияр Дарабоз, Легенда.
Господи, эти правила знаем, правила не нарушаем. Затылок, позвоночный столб не работает. Внимательно слушайте команду. Команда стоп, прекращаем все действия. Все ясно? Боец, внимательно. Пожали руки. Погнали. 26 килограмм разница в весе, если верить цифрам указанным от организаторов. Ну, визуально прям такой большой разницы не ощущается, если честно. Сыграет ли оно в пользу досрочного завершения в этом поединке? Один лишь вопрос, тем более такая сейчас битва взглядов была перед командами рефери. Прицеливается Данияр. Ну, здесь такого высокого темпа не будет, как в предыдущих боях. Лучше весовая, наверное. Тут такая нинта. Два самоучки. И сейчас увидим, кто на что гораст. Вот выцелил Данияр. Атаки своему оппоненту. Просто беспощадная серия Дарабоза. Отмахивается как может, а не получается у него. Пытается противостоять этому напору, и там дальше уже поджимает своей массой Дарабоз. Очень грамотно, кстати, он это использует. Преимущество в массе. А вот ответочка. Левая Бабыса достигает. Но вот разница в ударе тоже заметна, да, здесь? Просто идет вперед, один и тот же удар. Направо, да, такой. Прихлопнуть просто хочешь, просто прихлопнуть. Я не знаю, как это еще описать. Я бы назвал это простая тактика из фантика. Берешь один удар, и авось, 4-5 удар достигнет цели. Да. Знаешь, в какой-то момент даже показал, что Данияр бьет просто открытой ладонью, а не кулаком. В таком перевесе тут, наверное, главное, чтобы дошла. Да, пытается каким-то ножом взять Алпамыс, но вот пропускает. Начинает работать тактика Алпамыса. Много-много бросает ударов. Кто из них достигает? Есть апперкот, Подхватывает, хочет походить в клинч. побороться еще хочет. Элементы борьбы. У нас Что так, время себе немножко выиграть Алпамыс. активность особо не падает. Я хочу подметить только сейчас. Так. Первый такой перерывчик в первом раунде. А тем временем Дарабоз у нас задышал. Затылок. Это был затылок удар. Чистый удар в затылок. И еще раз. Дарабоз накидывает потихонечку мощные колотухи. И бойцы уходят на перерыв. Неге берсе, мынау алған ғой, өте мешіт дегенде. Тимей қалыпты мынау, қарамапты. Соғып тұр, не. Это, наверное, самый такой яркий момент раунда. Хочется только сказать то, что во второй половине Алпамыс тоже немало. Да, кстати. Ну, Тоже было. Однако там буквально пару ударов. Ну-ка послушаем. Ну что? Утиулову Алпамысу то сейчас подсказывают, грубо говоря, включить велосипед. Бить, разрывать дистанцию. Бить, разрывать дистанцию. Да. А Мурзаханову, Дарабозу нашему, говорят, что нужно поджимать и бить. Да, чтобы, ну, как минимум, нужно оформить нокдаун. Немес қандай? Они говорили это на казахском языке. Соны До сих пор қарамаған Я уже потихонечку, да, начинаю его понимать. Ну что, мы готовы? Вот и сравним. Чей геймплан здесь будет? Ждем второй раунд. Погнали! Очень интересная стойка у Дарабоза. Пошел. Вот что это столько обозначает. Поджал, ударил. Прям в открытую, даже не скрывает. Алпамыс подскальзывается на отходе. Есть Но я пока попадание. могу сказать, что Дарабоз больше придерживается своего плана от секундантов, боксировать пока у Алпамыса не очень выходит. Я могу сказать, он в целом не выполняет установку сейчас. Застаивается и пытается тоже вот одиночными, да, такими ударами работать. Причем сзади начинает использовать, не перейдет ему советует. А тренировка разрушена. Да, я соглашусь, учитывая, что не выходит ничего положительного Алпамыса из этого. Вот обрати внимание, хорошо начал Дарабоз и опять берет паузу, стоит, дышит. Да почему нет? Столько урона занес. Ну, почему торопиться?
еще Вот еще тебе, чтобы ты не сомневался в том, что этот раунд в пользу Дарабоза. Есть Вот, попадание. левая пошла Алпамыса. Зарубать. О! Показывает нам Мурадина Садыков. Рука на руку пошла. Попадание. Еще болтануло. Буквально друг другу в один момент закидывают. Вопрос, чей удар сильнее, пока верю больше в удары Дарабоза. Оп. Отлично. Отреагировали. Алпамыс О, отреагировал на это пошел сразу. вперед. Зарубается опять Алпамыс. Нет, не получается у него додавить своим прессингом. Все-таки может и весовая тоже. Люблю я вот эти вот перерывы между зарубами. Можно посмотреть, подумать. Да и там надо подумать. Да. Освежить мысли. Начал чувствовать. Опять справа, есть. Вроде бы начал чувствовать Алпамыс дистанцию, потому что подустал Дарабоз, но нет, пропускает. Устали здесь бойцы, причем как одной, так и другой стороны. Кледа, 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 кледа. Алпамыс, ол сен встречканы қабылдап жатыр, сен де жеп қабылда встречкасын. Оба. Ага, интересно. Насколько я понял, Даньяру предложили работать на сайдстепах, смещаться в стороны. Интересно, конечно. Дарабозу, который Да. работает, в принципе, при прямолинейном натиске. Да. Ему сейчас предлагают немножко под углами работать. Думаешь, получится? Телу Алмазу говорят, что нужно вот именно стараться встречными ударами доставать. То есть, У него когда... получалось-то вот во втором раунде. Да. Правда, стоит отметить, что в моментах он и больше урона получал на этих встречных ударах. Не очень пока верю в сайдстепы Дарабоза, да и нужно ли? А вот встречать-то начинает Алпамыс, я хочу сказать. Выполняет установку. И, кстати, насколько я понял, Алпамысу сказали в перерыве, что он выигрывает. Как тебе такое мнение? Вот тот не факт на самом деле. Однако это зарядило на третий раунд, а значит работает. Возможно, это такой психологический ход да. от тренеров. Есть попадание. Начинает работать. Посмотри, выставил дистанцию, Есть. закидывает на встречную и попадает. Ожидает опять, ну что, придерживается установки, пытается именно вот на встречных ударах работать. Ждем Алпамыс, сайдстепы Дарабоза. Надо, наверное, надо их уже подключать. ну, возможно, я неправильно понял, но не было слова сайдстеп, но говорили, что нужно смещаться в стороны. Да. Я так грубо просто сказал, что, возможно, это речь идет о сайдстепах. Хочу заметить, Алпамыс тоже сразу устал на этих парочке атаках. Да, Но точка начинает четкая сейчас была. что-то говорит Дарабоз своему оппоненту. Снова подключает это из-за спины заднюю проходит. Есть попадание. Сразу ловит левый. От Алпамыса. Ой, и снова лево от Алпамыса. Прям хорошо прочувствовал. Это было технично. Провалил и сразу же Да, пробил. почему он не мог так работать с первого раунда? Ну, возможно, нужно было немножко пропустить для этого. И измотать Дарабоза. Да. Потому что это совсем тяжело начал двигаться Дарабоз, медленно реагировать на действия Алпамыса. И уже совсем на размеренном темпе вышли бойцы. Ну что, последние секунды, нужно взрываться. Пошел вперед. Сразу же встречает Алпамыса руку от Дарабоза на подключении. Я только обратил внимание, что Алпамыс это тоже очень такое историческое имя. Айрам, дедім, айрам. Сказал порву, порвал, говорит. Может быть, на самом деле, я далеко не исключаю, но третий раунд
Хорош был, технически хорош. Что происходит? Что за суета? Я Ребята, алты жібіре. вы уже подрались. Сразу жібіре. Есть реванш-то. Он же. Уже про реванш речь. Даже победителя не объявили. На он всякий уже про- случай. На всякий случай. Вдруг что в решении произойдет не так, как хотелось. Да. Давай же ждать решения. Алдыңыз mı? Отлично. Сайтты. В этом бою единогласным решением судей победу одержал дерзкий Данияр Дарабоз. Көтің бірақ айналдырдым алпамыстың, көтің бірақ айналдырдым. Көтің айналдырдым бейт. Кішіге барып. Осылай айтайын. Міне, осылай. Міне, осылай. Білме? Дарабоз деген атының дерзкий. Шығам деді, кіші салмақ тастады. Міне жеңілді. Міне еркек осылай болу керек. Міне көрдің бе қалай жеңілді? Өз тастады, өз жеңілді. Міне мен Данияр Дарабоз дерзкий, одинокий тигр, Найман Садыр. Якынса! Ей, қыс болды деме. Данияр, біріншіден сап ұстайық жігіттер. Қатты бәріміз мына жерде болғау сөз айтып, болмайтын ұят заттар айтып жатырық. Данияр, жеңіс сенікі, құттықтаймын. Бірақ сәл өз-өзіңді ұстасаң, мен түсініп тұрмын, сен жеңіс болды, эмоциямен айтып жатқан шығарсың. Жаңа қарсыласыңды сыйлайық, енді ол шықты, ұтылды. Ең бастысы сен ұттың. Сол үшін сабыр ұста, жеңіс сенікі, микрофон саған. Ал, енді жарайды. Алпамыс бауырым жарайды. Сен енді жеңілдің, өзін тастадың дұрыс па? Өзін тастадың, мен қабылдадым. Міне енді жеңіліп тұрсың, міне. Еркекше мойындадың ғой, мойындадың, міне болды. Мен Данияр Дарабоз дерзкий, одинокий тигр, Найман Садыр, черный тигр, черный пантера. Ау. Декенсі! Ау. Жақсы дауыс. Қай жаққа? Данияр. Сағат ше. Данияр, оның алдында конференцияда көп сөз айтылды. Аха бір 10 Көп минут жағдай жетіп болды. қойсын Енді ғой. жеңіс сенікі. Құттықтаймын. Енді Папаға айттым. өзің білетіндей, сенмен Аха. Мапох реванш алғысы келіп жүр. Ода өзінің бойы да бар. Енді сендердің реванштарыңды мен Жақсы, аха. қатты күтемін негізі. Мапох өзінің бойынан кейін айтқан міндетті түрде сенмен реванш алғысы келеді. Мапохты күтесің ба? Әрине күтем. Реваншта көрейік. Мен өткенде бойға шыққан кез айттым ғой сізге. Рамазан мырза, сізге айттым ғой. Болады, реванш деп қабылдаймын дедім. Значит, қабылдаймын. Дұрыстап тұрып, жаттығып, дайындалып. Фамилия Смағұл ма? Қолдан келгенше. Ана Сіздерге Нұрия көп-көп Смағұл ма? рахмет. Рамазан, ұйымдастырған бәріне, ұйымдастырған адамдардың бәріне көп-көп басым. Рахмет айтайын сіздерге. Бүтін бір шақырасы. Әрине дайындаламын, дұрыстап тұрып, реванш болады. Смайыл, анарды. Смайыл. Жеңіс сенікі, құттықтаймын. Келесі көріскенше, Данияр. Еркектің түрі тұр бақ. Бірақ соткасында еркектің түрі тұр. Алпамыс, дайындығың қалай өтті сенің? Шыны керек, бәрі көріп отырғандай, басым көбінесе Даниярдан болды. Жаңа акцентированный ударлармен прессинг жасады саған. Бірақ сен бұнымен келіспейтін сияқтысың. Микрофон өзіңде. Ешқандай келіспеймін. Мұны отыр ғой барлығы. Экстра раунд деп отыр. Міне естіп отырсыңдар. Егер экстра раунд болмаса, мыналар айтпайтын еді. Егер тең-бе-тең болмаса да. Базар жоқ, судьялар айтса айтатын шығар. Бірақ мынанша халық просто так экстра раунд сұрамайды. Ей, тұршы. Кім экстра раунд сұрап жатыр екен? Менің ойымша бұл жерде Дарабоз ұтты деп ойлаймын. Мен өзім көргенше. Достар, қараңдар, сендер бойға шығатын кезде білесіңдер, сендерде 3 раунд болады. Сол 3 раундқа дұрыстап дайындалып келу керек. Одан кейін экстра раундты ешкімге берілмейді. Сабыр ұстаңдаршы, жігіттер. Оға сөз айта бермей, бой бітті. Егер сен Дарабоздан реванш аламын десең, сен тағы да бірнеше бойға шығып, өзіңді көрсетіп, одан кейін мына жерге кел, айт, мен Дарабозбен шығам де. Мен саған сол бойды ұйымдастырып беруге тырысамын. Егер жеңіс болса сенде. Бірақ боғауызсыз, Боғауызсыз айтам.
Рахмет енді рух файтингке осылай шақырып жатқанына, бірақ ешқандай келіспеймін. Мысалы дарабозда ұрды, мен де ұрдым, мақұл мен мұрным қараған шығар, бірақ дарабоздың бетіне қараңдар, қаншама удар тиді. Екінші раундта мен қашып жүріп, просто былай боковоймен ұрып жүрдім. Оның бәрі санаулы керек, барызы жоқ, басымнан тигізді, но ешқандай басым айналып, бүйтіп құлайын деп қалған момент болған жоқ. Реально прессинг жасаған кезде мен ұстап, шетке тақадым, оны да мойындау керек қой. Но базар жоқ, егер полностью